Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін бізде нұсқа талдаудың үшінші парты. Бүгін қажетті ақпараттарды, ақпараттар мәселемен барынша бөлісетін боламын. Сосын одновременно менімен бірге нұсқа талдау жасасаңыздар болады. Өздеріңіздің неше балл алғандарыңызды осы арқылы біле аласыздар. Қандай тақырып именно жұмыс жасау керек екендігін сол үшін. Алдарыңызға бір ручка мен парақ, дәптер, кішкене нәрсені алсаңыздар болады, ағылшынша дайындалатын. Вот, сосын плюс минус қойып отырыңыздар, окей? Мен сіздерге 5 секунд беретін боламын алдында. 5-10 секунд. Так, біз тезірек бастайық. А, кстати, тегін гайд туралы айтып кеткім келеді. Мен сіздерге дайындап қойған болатынмын. Тегін гайд. Қырқалудың, минимум қырқалудың жолы, то есть ол жақта сізге прям пошаговый инструкциялар жазылып тұр. Вот, әрбір сабақ сайын ең топ белсенді оқушыға, яғни чатта осы прямой қарап отқан, жауап беріп отқан ең топ бір адамға осы тегін айттармен бөлісіп отыратын боламын әр апта, немесе екі апта, әрбір видео шыққан сайын, в общем. Әзірші осы, так, тезірек біз бастайық. 26-шы сұрақ, яғни бізде осы текст болып табылады. Тексті бірінші берілген, бірінші сұрақты оқысаңыздар оңай болады өздеріңізге. Не таңдау керек екен, біліп аласыздар, не іздеу керек екен. Brazil is famous for its festivals, sports, natural beauty, economic development. Қарасаңыздар, Brazil татам, короче, іштерінде оқыңыздар бірінші. The largest population, тұтам, адам саны берілген, қай жақта тұрады, industrial cities, city-лар, көбінесе қай жақта тұратындығы, 75% дамыған, яғни көбінесе қалалар дейді ғой, urban areas деген. Вот, сол жақта тұрады, rapid growth has aided development, created serious social, environmental problems. Проблемалар туралы айтып жатыр, urban cities, ситилардың, қалалардың қандай проблемалығы жайлығы. Despite these issues, Brazil is world renowned for its stunning natural beauty. Мына жақта айтып тұр, renowned, немесе famous for, вот renowned for, деген бір-біріне синонимдар. It's festival sports natural beauty, значит, stunning natural beauty. Мына жақта әртүрлі проблемалар айтып береді, ну, то есть, басында айтады, Латин Америкадағы үлкен population орналасқан ел болып есептеледі, санын айтады, потом көбінесе қай қалаларда тұратындығын айтады, и көбінесе 75%-ы осы қалаларда тұрады дейді да, и потом осы қалалардың өсуі экономиканың дамуына көмектесті, aided деген, helped, aided, то есть көмектесті, бірақ көп осындай проблемалар, үш проблемалар, environmental, political and social проблемаларды создавать етті, яғни в общем, түсініңіздер. Despite these issues, Brazil, короче, проблемаларын айтып болады да, и потом Бразилия natural beauty-ға атақты, natural beauty-мен. Сол үшін байқамай economic development деп айтып қойып жүрмесіздер. Окей? Бұл жерде economic development көмектесті, бірақ ол осындай проблемалар шығарды, ал Бразилия ол natural beauty-мен атақты. Келесі. Where is Brazil situated? Біз басында ең бірінші тұр, я уже Latin America деп. Has the largest population in Latin America? Уже басында уже айтып тұр. Сондықтан да жауабы D. Ну, то есть, бұл жерде не нәрсені білдіреді, мысалға текстке келген кезде сізге ең бірінші, не обязательно осы бірінші сұрақтан, бірінші сұрақ, бірінші абзац, ой, бірінші сөйлем дегенді білдірмейді, ол әр жерден келе беруі мүмкін дегенді білдіреді. Вот. Дальше, group which doesn't make up Brazilian population. Қайсы Brazilian population-ға жатпайды, то есть құрамайды. African slaves, Australian aborigines, там, Europeans, Asian immigrants, енді қараңыз. Так, дальше оқимыз.
вот, four major groups make up the Brazilian population. Төрт түрлі группалар Бразилиан популяциясын құрайды. Олар the Portuguese, who colonized Brazil in the 16th century, Португалия, ал анау именно құрамайды деп тұр. Африканс, африкан и так бар дейді, сол үшін бұл африка жатпайды. As slaves, там, brought to Brazil as slaves, various other European, Middle Eastern and Asian immigrants, то есть Europeans деген бар, сол үшін бұл жауап дұрыс емес. Middle Eastern and Asian деген жатпайды. То есть бізде жауабы сонда Australian Aborigines или Aborigines деген жатады, окей? Okay? Сондықтан да бізде жауабы B. Үшеуін айтып өтті, сондықтан да бізге осы төртінші айтылмағаны осы жауабы болып табылады. Doesn't make up деп тұр. Келесі. When did Pedro Cabral lead this his fleet to the shores of modern Brazil? Так, енді бізде Педро Кабрал деген атты сразу іздейтін боламыз. Үлкен әріппен тез табылады. Так, көздеріңізбен жүгіртеміз, в общем. Көздерімізді жүгіртеміз. Так, Педро. Сейчас. Кім тапты уже? Мен таба алмай тұрмын. Так. А вот, Педро Кабрал. Led his fleet of the ships to the country called, now called Brazil in April 1500. Так, сейчас. In April, in 1501. One деген жоқ қой бізде. 501 деген дұрыс емес ол үшін. 600 деген дұрыс емес вообще. Басқа жылды айтып кетті. In April, in 1550. Дұрыс емес. In April in 1500. This is the answer, yeah? 1500 деп айтып тұр. Немесе 1500, немесе 1500 деп айтсаңыздар болады. Вот, осы жауап. Дұрыс. Ди жауабы. Дальше келесі false sentence. Дұрыс емес сөйлемді табыңыздар. Так, Brazil has the largest... Так, окей, бірінші жұрнан оқу керек. Brazil is world renowned for its stunning natural beauty. Бұл дұрыс сөйлем ғой, бағана біз оқыған болатынбыз мына жерден. Brazil is the only Portuguese speaking nation in the Americas. Only speaking. Окей, ну, пока что оқып аламыз. From осындай осындай жылдар аралығында about 5 million Europeans immigrated to Brazil. То есть 5 миллион адам Бразилияға көшті. More than half of the total population live in the countryside. То есть 50%-ден жоғары, яғни more than half деп отырамыз, жартысынан жоғары, көбісі, яғни 50%-ден жоғарысы live in the countryside. Ауылда тұрады дейді. Енді біз бәрін қарабайық. 5 million immigrants or Europeans immigrated to Brazil деген бұл дұрыс сөйлем. Біріншісі дұрыс сөйлем. Brazil is the only Portuguese speaking country. Так, енді осы дұрыс еместігіне көз жеткізіп алайық. А вот, Brazil is the only Portuguese speaking nation in the Americas. Көрдіңіз ғой, бұл дұрыс сөйлем деген сөз, яғни false емес сөйлем. Яғни бұл сөйлем бұл жауап дұрыс емес. Сонда more than half of the total population live in the countryside. Естеріңізде бар болса, 75% of the total population were living in urban areas деп тұр. Мына жерде 75%-ті 1991 жылға дейін өмір сүрді деп тұр. 75%-тілігі. Ал қазіргі жылы мен көрмей тұрмын. Может, көрсеңіздер жазсаңыздар болады. Бірақ именно 91 жылға дейін деп айтып тұр мына жерде. Сондықтан да жауабы бізде мынау дұрыс болып табылады, яғни ди more than half деген 50%-тен жоғары. Окей, может мен мына жерде көрмей тұрмын, бірақ үшеуі дұрыс екендігіне көзім жетіп тұр. Төртіншісін сөйтіп белгілей салсам да болады негізі. Так, келесі phrasal verbs with down. Down дегенмен phrasal verbs-тарды танытамыздар. Осындай ситуацияларда сіздер не істесеңіздер болады. То есть просто құлағыңызға қайсысы жағымды естіледі солай таңдасаңыздар болады. Егер де мүлдем phrasal verbs-ті білмейтін
білмейтін болсаңыздар, немесе негізінен просто жаттау керек. Ең күшті совет ол просто алып, мысалы, give, мысалға come деген сияқты көбінесе келетін етістерді алып аласыздар да, сосын сонымен тіркестеріне ана phrasal verb-тарды жаттайсыздар. Алда уақытта видео болады, контент, так что қарап отырыңыздар, подписка жасап. Phrasal verbs was down, calm down. Calm down, помните, calm down деп отырамыз, бізде өлең бар. Baby, calm down деген, помните? Вот осы calm down деген бізде phrasal verb болып табылады. Make down, break down, reduce down. Reduce down деген вообще бірінші құлаққа уже мұндай нәрсе дұрыс емес, короче. Give down, like down дегендер жоқ, мүлдем. Make down деген тоже. Бізде жауабы сондықтан да calm down, break down. Тыныштау, break down сындыру дегенді білдіреді. Так, compound nouns. Бізде екі сөзден құралып, бір мағынан білдіреді. Bus station, for example. Bus деген бізде автобус, station, вокзал, bus station, you know. Friendship. Есерінде бар болса, friendship деген бізде ең бірінші сұрақта. Бұл дұрыс болып табылып, негізінен бұл дұрыс емес, себебі ship деп отырамыз, бұл жерде суффикс. Бұл ship деген кеме дегенді білдіріп тұрған жоқ. Friend, дос, кеме деп тұрған жоқ. Бұл мысалға relationship дегенде сөз бар ғой. Ол жерде ship деген ол кеме емес, ship деген просто суффикс. Сондықтан да ал compound nouns екі сөзден құралып, бұл бір мағынаны білдіреді, окей? Сондықтан да бұл жауап дұрыс емес. Телефон, просто бірінші сұрақта барлығы странный сөздер, қай сөздер болғаннан кейін олардың ішіндегі более-менее нормальный сөз friendship болды. Телефон бокс екі сөзден қосылып бір мағынаны білдіріп тұр, окей? Successful, develop и taxi driver, окей? Ой, то есть жауабы сонда бізде bus station, telephone box and taxi driver. Екі сөзден құралып, бір мағынаны білдіріп тұр. Такси жүргізуші, телефон бокс and bus station. The abstract nouns, бізде абстрактный деген бұл білесіздер, көр алмайсыздар, тек қана оймен ғана келеді, оймен сезініп деген сияқты. Абстрактный. Олар бізде book, children, feel, love, pen, computer деген сөздер берілген. Олардың ішінде feel, love, и сюда, кажется. А, да, все, жоқ, басқа жоқ. Кітапты балаларды көресіз, ручканы ұстайсыз, компьютерді басасыз, да? Көреласыз, ұстай аласыз. Сондықтан да бұл бізде бұлай болып табылмайды. И feel love, яғни сезіну, жақсы көру деген бізде бұл көзге көре алмайсыз, ұстай алмайтын нәрсе. Сондықтан жауабы CD болады. Келесі, appropriate variant или variants using with at. At дегенмен дұрыс келетін, сәйкес келетін варианттар табыңыздар. Так, at 1999 деп айтпайсыз, in, yeah, жылдар есіңізде бар болса, in, жылдар, айлар, in болады. In the morning, то есть, тіркесті білесіз бе? Жылды айтқан кезде, айды айтқан кезде, таңертең кешкісін деп айтқан кезде in. Ал at деп отырғанбыз бізде мына жерде at midnight, at night, at night деген есіңізде болса, at midnight, окей? То есть түн ортасында. Осын сағатпен қолданылады и at sunset, то есть күн батқанда деген қолданылады, at sunset. Так, келесі. Сонда бізде жауап B, D and E, B, D, E. Так, алдағы уақытта, кстати, бізде prepositions деген тақырып бар. Осыны қарасаңыздар болады, и алдағы уақытта әрбір prepositionsға видео болады. Сондықтан да міндетті түрде тіркеліп қарап отырыңыздар. Оңай болу үшін. Келесі, prepositions, осы тағы да prepositions. Of movement, қозғалу prepositions-тары. In, without, through, at, across, towards. Бұл жерде бізде in бір нәрсенің ішінде, without бір нәрсесіз, through деген через, at деген мысалға
айналасында да, именно орнымен айтқан кезде. Примерно. И cross через тоже towards деп отырамыз, to бір жаққа, бір жаққа направление дейді, бір бағытқа қарай. То есть бұл бір бағытқа қарай жүріп барасыз, да, например, бұл жерде towards деп отырамыз, бізде movement болып тұр. Across через бір нәрсе арқылы өтіп барасыз, да, through немесе across деп отырамыз, через бір нәрсе арқылы өту. Біреуі 2D, біреуі 3D, то есть нәрсені білдіреді бұл жерде through мен across айырмашылығы. Екеуі де бірақ через дегенді білдіреді, окей? Ал towards деп отырамыз, бізде бір жаққа қарай, бір направлениеге қарай. I'm going towards you, то есть мен сен жаққа қарай баратырмын. Или towards там supermarket, я тут супермаркет жаққа баратырмын. Сонда да бізде жауабы C, E and F. Сеф. Келесі. Sentence in reported speech. Так, бізде давайте барлық сөйлемді оқып шығайық. Қайсы екен білу үшін. The information on results was given at once. Was given деп отырамыз, бұл жерде reported speech was to be verb 3, okay? Или иди. She asked if I know this their address in London. То есть мына жерде she asked деп отырамыз, біз сұрады. Білесің ба? Мысалы, do you know their address in London? То есть now do деп отырамыз, бізге if қайналатын білесіздер, reported speech деген тақырыптан қиналатын болсаңыздар, осы видеодан кейін сразу мынау бізде розовый немен тұр видео, короче, трансляцияда, прямая трансляция, мен өткен сабақ report speech-та көп деген сұққа таңдала, соларды өтіп қараңыздар міндетті түрде, потому что report speech бізде көбінесе келетін тақырып, көп балл жоғалтыңыз келмесе, осы тақырып міндетті түрде қарап алыңыздар осы видеодан кейін, и prepositions-ты тоже. Do you know деп келеді, мысалға do you дегенде if қайналып кетеді, то есть бізде осы reported speech. Asked if I know, то есть сіз ойлауларыңыз мүмкін, всегда asked болған кезде, яғни өткен шақ болса, past simple болса, know деген new болу керек деген сияқты. Ол sequence of tenses, немесе шақтардың қиылысуы деген арнайы тақырып бар, бірақ ол не всегда, ну, то есть не всегда, барлық жағдайда емес, мысалға know деген, мына жерде, сіз всегда білесіз, да, например, то есть бұрыннан бері қазірде білетін болсаңыз, қазірде ұмытқамаған болсаңыз, білесіз, қазірде білетін болсаңыз, кеше сұрап тұр, сізден білесің ба деп. Ал сіз оны кеше де білдіңіз, бүгін де біліп, дальше де біле беретін болсаңыз, ол ноу деген нәрсе өзгермейді ол. То есть, всегда, то есть, оны ньюға айналдырудың қажет жоқ. Окей, okay? Кеше де біліп, бүгін де біліп, алдың, одан кейін күнге де біліп, бүйтіп тұра беретін болсаңыз, new десеңіз ол кеше ғана біліп, ұмытып қалдыңыз деген сөз. Сол кезде new-ді айтасыздар. Did you know деген кезде. Ал ол сізге сұрап тұр, do you know деп сұрап тұр ғой, сіз ол всегда білесіз. Кеше де білдіңіз, бүгін де, алдың күні, алдағы уақытта да дейтін болсаңыз, ол шақтардың қиылысуы оған келмейді. Түсініп тұрсыз ба? Шақтардың қиылыспайтын кездер де бар. И бұл ситуация осы жағдайға сәйкес болып тұр. Сондықтан да би жауабы дұрыс бізде. Так, дальше. He asked about the address in London. About болып тұр бұл жерде. If you know деген сияқты емес. Where do they live деп тұрған жоқ емес. Сондықтан да бұл си жауабы дұрыс емес. The project will be finished in 2 weeks. Will be finished деп отырамыз бізде вообще passive voice. Will be be и потом verb 3 тұр, или немесе и тұр, иди тұрған кезде, окей? Ал жерде иди тұр просто. They promised to finish the project in 2 weeks. То есть, ол уәде берді. Қараңыз, ол айтып тұр. I, немесе, we promise, please, don't say anything. We will promise to finish this project in 2 weeks. То есть, біз обещаем, да, біз уәде береміз, екі аптаның ішінде бітіреміз, немесе. They said to finish their project, то есть біз обязательно бітіреміз, біз біз, we finish, okay? We finish, promise to finish. Сондықтан да олардың айтқанын жеткізіп тұр. Олар айтты, we promise to finish this project in 2 weeks деп айтты. Ол сосын сіз айтып тұрсыз. They promise to finish, okay? Ол айтып тұр, уәде беріп тұр. Дальше, they informed that the results were low. То есть informed деп отырамыз бізде білесіздер. Айтты, хабарландырды. They said the results results are low деп тұр да. Бұл сіз айналдырасыз.
They informed, немесе they said that their results were low. Окей? Okay? Ол кезде сізде то есть артқа бір шаппен айналдырып тұрсыз. Were low. Так енді әлде шатасатындарға мына жерде кәдімгі 11 сыныптың кітабын ар жағын қарайтын болсаңыздар, оңай жаттап алудың түрі, то есть әр осы именно reported speech-та көбінесе келетін етістіктер бар. Соларды жаттап алсаңыздар болады. Мына жерде жартысы берілген. Қалған жартысын мен Telegram каналға, сосын Instagram-ға қосып саламын, бірақ Telegram каналға міндетті түрде салатын боламыз. Сонда Telegram каналға жазылып кетіңіз и осы сияқты пайдалы нәрселермен бөлісемін, окей? Немесе просто алыңыздар. В общем, кітаптың астына артын ашыңыздар. Или вообще алдағы уақытта керек нәрселерін мен біліп отырғыңыз келсе, просто тіркеліп қарап, тегін ақпараттармен алып отырсаңыз да болады, в общем. Окей? Agree, claim, demand, offer, promise, refuse, threaten. Мына жерде тағы да есте тұр. И сонымен қатар екінші парты тағы да бар, астында сыймай қалды. Соларды салатын боламын. Келесі. Sentence with predictions based on what we see or know. Predictions. Яғни білесіздер, predict бір нәрсені алдағы уақытта predict жасайсыз. Oh my gosh. Ну, то есть, кейбір сөздерді қазақшасын білмеймін мен. Просто түсінемін, бірақ аудара алмаймын. But based on негізделген, бізге көретін және білетін нәрселерге негізделген predictions жасау, окей? Так, she has decided about the job, new job, she's going to look for it. She's going to look for it. He has earned enough money, so he was going to buy a new computer. Oh no, we are going to miss our flight. Mark is going to buy a new car in future. Don't bother him. He's searching for important information. Chris will be studying for his exams all day. Ну, в общем, неге интуицияға жүгінетін болсақ, мына жерде has decided about, has earned, то есть, ну, в целом бір-біріне ұқсайтын нәрселер, потом she is going to buy, she will be studying for the ұқсайтын нәрселері бір-біріне. Ну, егер де білмейтін болсаңыз, да, скажем, сол кезде, oh no, we are going to miss our flight. Немесе, don't bother him, he is searching for important information. Немесе, на EQ болу мүмкін, е? Немесе, мына D мен F болу мүмкін, немесе, A мен B. Потому что бір-біріне кішкене ұқсайды, окей? Ал бізге айтып тұр именно, what we see or know, prediction жасау. Бір білетін және көретін нәрселерге. Байланысты. То есть, біз на жерде не істей аламыз? Біз қазір Python, короче, miss, my girl, sorry, мен кәдімгі қазақша аудара алмай тұрмын. Біз қазір флайтта жіберіп аламыз дейді, үлгірмей қаламыз дейді. Сіз бұл нәрсені уже біліп тұрсыз. Don't bother him, he is searching for important information. Сіз қазір дәл қазір ол адамның оған мешать етпе, ол маңызды ақпаратты іздеу үстінде деп тұр да, бұл сіз оны көріп тұрсыз, да? То есть, мына жерде ал he has decided about a new job, so she is going to look for it. Ол шешті, ну, короче, қалған информациялар просто болымды түрде тұр, да? Ал сіз мына жерде өзіңіз көріп, біліп тұратын информациялар уже көрініп тұр. Сондықтан да бұл жауап сізде C and E болады. Ну, кстати, мойындау керек, мына кішкене форматы өзгеріп, логикаға негізделген деген реально, потому что кейбір нәрселер реально қателесіп кетуі мүмкін, сондықтан да нұсқа талдауларды көбірек қараңыздар, сол кезде өзіңіз логикаңыз жемдеп түсіне бастайсыздар, короче, окей? Потому что тақырыптарды білгенмен, мысалы, мына тақырыпты білмеңіз, ну, мына нәрсені білмей қалуыңыз мүмкін, потому что ну, просто странный сұрақ. Странный сұрақ, просто логикаға жүгінген и все. Сондықтан да осындай сұрақты жіберіп алмас үшін міндетті түрде нұсқа талдауларды тоже қарап тұрыңыздар, окей? Тақырып оқып болып, одан кейін осыларды. Дальше, prepositional phrases. Oh my gosh. Preposition деген уже
неше сұрақ болды, уже санаған шығарсыздар, иә? Сондықтан да міндетті түрде prepositions деген тақырыпты осыдан кейін қарап алыңыздар. Так, technology moves at blistering pace. Вот мына жерде at деген сөз көріп тұрсе, то есть at blistering pace. Тез-тез жылдам дамып жатыр. Казахстан developers или developers continually make progress. Так, подожди, правильно, не жоқ бізде. Preposition жоқ. Alice thinks that internet makes people antisocial. Подожди, бізде мүлдем жоқ. Internet has a big impact on то есть бізде on деп отырамыз бізде. Әсер ету. Modern life. Үлкен әсері бар дейді, impact on. То есть бізде moves at this pace. Impact on modern life. То есть етістіктер, осы preposition етістіктермен жүреді, мысалы impact on мен жүреді деген сияқты. Дальше. In тадам five friends started at a firm together. Мына жерде firms is firm together, sorry. In деп отырамыз бізде жылдың алдында тұрады. Ол белгілі, бірақ бұл preposition phrase емес, бұл етістікпен жүрмейді. То есть, немесе етістікпен жүрмейді, немесе біз сөз тіркес емес. Сондықтан да бізде и жауабы дұрыс емес. You can buy more things if you are not short of cash. То есть, if you are not short of деген нәрсе бар, бізде недостаток дегенде, яғни жетпейді, бір нәрсе жетпейді дейді, яғни сен көп зат сатып ала аласың, егер де if you are not short of cash, егер де сен наличный ақшаң if you are not short of, яғни наличный ақшаң жетпей қалмаса, ақшаң жетпей қалмаса, окей, сатып ала аласың. Short of деп отырамыз, бізде жетпей қалу дегенді білдіреді. Немесе shortage of. Sentence about future intentions. Алдағы уақытта болайын деп жатқан future intentions. Сөйлемдерін табыңыз, намерение дейді ғой. We are going to offer the job to Arman. Обычно future intentions деп отырамыз, бізде собирается дегенді білдіреді, яғни to be going to. We are going to offer. This one is correct, and I'm seeing Aislu tonight. It's hot here. I will turn off the heating. They are going to visit their parents, Dijoba. Ajan and Miraz are cooking together at the moment. As she is rich, she is going to travel. She's going to travel, to be going to, okay? Dijoba A, D, and F. ADF. Kilesa, match the right meanings of each part of labels. Әр бір парты туралы дұрыс мағынасын табыңыз дейді осы лейблдің әр бір парты туралы. What part? First, second, third. Food labeling, тамақты белгілеу. Тамақ белгісі. Мысалға, ох, как раз алдында тамақ тұр екен. Тамақ түшімейді адам ғой сізді. Мысалға, мына жерде бізде бар. Before, best before, то есть бір уақытқа дейін қабылданыз, яғни жарамдылық мерзімі дейді ғой, вот осындай әрбір неде бар, иә, жарамдылық мерзімі тамақтың. Storage, қалай сақтау керегі жайлы, мысалға ана жерде айтты, keep refrigerated, то есть салқын жерде сақтаңыз. Contact information, яғни қай жақта шыққандығы жайлы. Кімге звондау керек, немесе кімге бару керек осы продуктын алу үшін, contact information. Дальше енді оқиық біз енді осы үші лейблға байланысты. The ingredients list and nutritional information tell consumers what is in the product. Ну, то есть, ингредиенттер тамақ туралы информациялар, яғни ішінде фат бар ма, жир ма, не ма, карбохидрат па, сол туралы ақпараттар бізде клиенттерге айтады, ішінде продуктың ішінде не бар. Бірақ бұл жерде, мына жерде үшеуіне қатысты емес, бүлдем бұл сөйлем. Nutritional information деп тұрған жоқ бізде. Дальше. All countries have the same rules about what information must be on the label. Мына жерде, бұл ақпарат негіз дұрыс. Әрбір елдер әртүрлі өзін не қою керек, өздерше де. То есть, бірдей нәрсе, барлық елде бірдей болу керек деп тұр. Бірақ бұл
факт болғанымен, бірақ мынау үшеу туралы айтып тұрған жоқ. Food labels must have a use by or best before date on them. То есть, тез-тез тамақтар осы уақытқа дейін желіп қой керек дейді, да? Мынау көрсетіліп тұрған датаға дейін. Я, бұл дұрыс, бізде тамақ бар, сол уақытқа дейін жеп бүдіру керек. Дұрыс, си. Sorry. Food labels must have, то есть food label-дары, яғни белгілері, информация болу керек food label-да, мысалы, жерге тұру керек. Міндетті түрде осы уақытқа дейін қолданылу керек деген информация тұру керек. Дальше. A label is a piece of paper or other material that gives consumers information about a product. То есть бізде белгілеу деп отырғанымыз информацияны білдіретін, короче, мынау мүлдем бұл үшеуінде айтылмаған нәрсе болса, в общем, үшеуіне қатысты болмаса, бұл нәрселерді өшіріп тастайсыздар. The storage conditions tell consumers where the product needs to be kept so that it's safe for consumption. Storage information, то есть осы туралы ақпарат айтып тұр, яғни қай жерде сақталу керек. Я, мысалға, холодильникте деген сияқты. Сол сейф болу үшін, безопасны болу үшін тамақ жегенге. By law, labels have to display the name of the company, address and country it comes from. То есть заң бойынша осы информацияны бар болу керек, яғни компанияның аты, адресі, қай жақтан, қай елден келгендігі жайлы. Міне, осы дұрыс, contact information. Бір сөзбен айтқан кезде. Сондықтан да бізде жауабы сейчас C, E and F. C, E, F, S, F. Жауабы дұрыс болады. Окей. Бүгінгі біздің нұсқа талдауымыз аяқталды. Қанша балл алғандарыңыз жаз жіберсеңіздер болады. Надеюсь, кішкене қиындау болып қалуы мүмкін, бірақ в общем, бір сөзбен айтқан кезде түсінбей қалған тақырыптарыңызды алдыңыздар да, сол тақырыптарды міндетті түрде талдаңыздар. Сол кезде сіздердің балдарыңыз міндетті түрде өседі. И әрбір сабақ сайын максимально активно болып отырыңыздар. Ол бірінші өзіңізге пайдалы, екіншіден сіздерге тегін гайд алсаңыздар аласыздар. Тегін гайдтың ішінде не қосылады? Тегін гайдтың ішінде сіздерге прям инструкция беріледі. Видеолардың тегін тізімдері. Қалай қарға алсаңыздар болады дейсіз, мынау бірінші видеоны қарайсың 12 шақты, дальше пассив войс, дальше мынау тақырыптарды қарасаң, сенің балың өседі деген сияқты, прям ордер бар ғой, яғни тізімі беріледі барлық нәрседен, сондықтан да міндетті түрде всегда активті болыңыздар, қолданыңыздар бір-біріңізді, мені қолданыңыздар, видеоларды міндетті түрде қарап, өзіңізге пайдалы нәрсенің барлығын алыңыздар. Ең бірінші айтқым келеді, тақырыптарды жақсылап талдаңыздар. Сол кезде міндетті түрде жоғары балл аласыздар. Әзірге осы. Кстати, егер де курс туралы ақпарат білгілеріңіз келсе, Telegram немесе Instagram-да жарияланатын болады, немесе маған, яғни біліңіз тезірек ақпарат алғыңыз келсе, маған жазсаңыздар болады. Астына барлық информацияларды қалдырып кететін боламын. Әзірге осы. Барлықтарыңызға сәттілік. Bye-bye, see you!